Нос бар ма, нос, родной? Е, тамақ зор кетті. Зор кетті. Мә, Нос бар қуырдақ. ма? Нос бар ғой, родной, дайындап қойған. Мынаны барасың, туалетке кіріп атып аласың да, жер сипалап қаласың ғой. Родной, неге тілдің астына атасың? Тіл мына жер ше, уже ерінің асты үсті теппейді уже. Бір рет баняға достармен барамыз ғой. Мына жерге нос қоямыз, мына жерге, и мына екі жерге бүйтіп қойып, бүйтіп 10 минут отырып бүйтіп. Құлаған. Е, ойлашы. Атып алмадыңдар ма? Вообще жоқ болып кететін. Мынаусыз, родной, қазір туалетке кіре алмаймын мен. Мен де сондай болып кеткенмін. Жолға шықпаймын, мынау компта мынаусыз отыра алмаймын ғой. Родной, мынау тауықтың боғынан жасалады дейді ғой. Жынсың ба? Қаяқтан көрдің? Біреу тауықтың боғын теріп теріп жасайды дейсің ба? Білмеймін. Мынандай шөптен бір нәрселерден жасайды ана қазір. Алдында атып тұрсам, братан көріп қояды ғой, родной. Аха. Сөйтіп келеді да аузыма құяды ғой бәрін. Осы ма саған керек еді? Мынаны біздің бакалар 6 классында атып бастаған ғой. Иә? Біз ғой ол 9-10 класста атып, кейіннен жаңағы. Үйреніп алып, иә? Енді енді ғой. Мама енді күнде күнде гүл шығады, я түсің. Сенің шатасып кете беретін досың. Құдай ақы. Я 5000 емес, 10 000 деймін саған. Ой, міне саған 5000. Анау не? Fuck you ғой. Я ол саусақ емес қой ол. Мә онда. Хатико деген фильмді көргенсің ба? Иә. Е, кеше көріп жарылып қалғансың ғой. Ана иттің күтетін жері бар ғой, потолок қой. Бір ВК-ға бір дерзкий история салу керек еді. Асыл, асыл, iPhone 13 шықты ғой. Қойшы, объемы қанша екен? Ей, ёп, балта деймін саған. Асыл, асыл, Toyota 300 шықты ғой. Память неш? Девушка, паразам кетесің ба? Ей, қаппай ма мынау? Ауылға келген роднойың. Е, родной, ауыл деген осы, короче. Істегені. Е, не киіп алғансың үстіңе, не бәлені? Стиль ғой, стиль. Ауылда, родной, Адидас қой, Адидас. Бар ма андай? Хит қой ауылда. Бар ғой, родной, жүрсей. Родной, смело. О, Адидас емес қой, братан. Е, қарамайды ондайға. Просто спортивкаң бар болса, Темекі шегіп алайық, родной. е, родной, мына жерде ешқайсысын темекі шеге алмайсың. Неге? Братандар, жаңағы таныс паныс жетеді мына жақта. Такси ұстайсың, ауылдың шетіне шығасың, сол жерде темекіні шегіп қайтадан келмесең. Ана қыз кім? Е, Айжан ғой оны. Тиіспе оны, ешкім сындырмаған ғой ауылда. 86-дан былай қарай бәрі көрген ғой, танысып өйтіп. Ешқайсысы сындырмаған ғой. Бір сынықшы жақсылап салып берді қолын. Одан кейін ешкім сындырмайды. Ей, досым, бір сушняк, темекі алып қайтпаймыз ба магазиннен? Ө, алып қайтқан емес, ауылда братишкалар толып. Е, братишк, магазинге барып сушняк темекі алып берші. Қойш. Е, Сондай ма не? Е? Тиын бермейсің ба? Өздері жаздырып алып келе береді. Сдачаны алып кел ау. Ойбай, сдача сұрайсың еще. Еще сдача алып келе. Шашым қалай, зың болып тұр ма? Зың ғой. Шашымнан көп қой қарызым ше. Сенің қарызы көп досың. Е, қазір ше банктегілер звондамайды маған ше, қазір чисто көшеге итпен іздеп шығып жатыр дейді ғой мені. Звондаса телефонын көтермейсің ғой. Ассалаумағалейкум. Е, көрші, қалай, жақсысыз ба? Денсаулық. Е, сен артыңнан дос шығарайық та, көрші. Жоқ, сен ана кредитін жауып алсай бірінші. Жоқ, соны айтып отырмын ғой, дос болып сол кредит жабайық та. Жоқ, өзім А, бұрынғы қызым звондай береді, звондай береді. Не үшін звондай береді десем, соның жігітінің артына кредит алып тастаған екен ғой мен ше. Ә, бір кроссовка болу керек еді Каспи редке, иә? Трико ше? Трикон қоя берші, тырнақта болу керек болып тұр ғой бірінші кроссовкадан бір. А, ертең бір жерден бір 100 000 теңге түсу керек, бір 5000 теңге берсе, ертең беремін 10 000 теңге. Мен алдымдағы 50 000 ше. А, боп, бермей ақ қойшы, сонымен расчет болайық соны. Е, кеше анау банкке неге телефонға заявка тастап көргенмін ғой, к сожалению, к одобрение, не одобрение деп шыққан жоқ қой маған. Енді Сразу бүйтіп шықты ғой. Қарыздарым қанша?